Үкімет басшысы бүгін барлық министрлердің басын қосып, жыл басынан бері атқарылған жұмыстар мен игерілген қаржының есебін сұрады. Соңғы 6 айда тиесілі жұмсалмаған сомалар қайтарылып, көмекке мұқтаж бағыттарға берілмек. Бақытжан Сағынтаев инвестициялар және даму министрлігінің жұмысына ашуланды. Республикалық маңызы бар жолдардың кешеуілдеуін сынға алды. Жеңіс Махмұдұлы, мына жерде жазылып тұр міне. Мына дүниежүзілік банкпенен келісім, займ жөнінде келісім мемлекеттік органдармен келісуде. Ислам банкіменен займ мемлекеттік органдармен келісуде. Қашанғы келісесіздер? Бұл жерде айтылып отыр. 42-де 9 миллиард теңге қауіп бар игермеудің. Оның ішінде сіздің басқарып отырған министрлік бойынша, жолдар бойынша ең үлкен көлемі. Соның ішінде жазылған Ислам банкіменен дүниежүзілік банкпен берілетін займдерге әлі мемлекеттік органдар арасында келісім жүріп жатыр. Қашан бітеді бұл келісім? Бізде тек бұл келісіп біткенше қыс түседі ғой. Үкімет басшысының сөзі министрге ауыр тиді. Тас жолға қатысты артық сөз қоса алмады. Дегенмен халықты ауыз сумен қамтамасыз ету бағытында елеулі жетістіктер бар көрінеді. Мәлімет бойынша 2020 жылға дейін өңірлерді дамыту жоспарына сәйкес сумен жабдықтау және су тартуда 1684 жоба іске асыпты. Су жүйесін ауыстыру бағытында еліміз жапон технологиясын қолданбақ. Бұл өз кезегінде мемлекет қаржысын үнемдеуге септігін тигізеді. Мысалы, 100 километр желілерді ауыстыра отырып, реконструкциялауға 11,5 миллиард теңгенен астам қаражат жұмсалатын болса, коррозияға қарсы жабдықтар орнату желілердің осы ұзындықтыққа шамамен 620 миллион теңге жұмсалады. Тимур Сүлейменов құрылыс саласының бәсеңдегенін тілге тиек етті. Жылдың алғашқы 90-ында қарқын 5,9%-ға өскенімен, қаңтар мамыр аралығында 0,3%-ға төмендеген. Бұл дегеніміз нөлдік көрсеткішпен тең. Түйткілдің басты себебі Павлодардағы мұнай химия зауытын қайта жаңғырту мен құрылысы жыр болған Абу-Даби плазада екен. Дегенмен премьер-министр бұл сандар ақталуға тұрарлық әрекет емес екен. Бас айттары президент алдында жауапты екен қайта еске салды. Елбасының тапсырмасы бойынша үкімет қаржыны бөлді, парламент қолдады, бюджет қабылданды, а қаржы игерілмейді. Қашан күтіп отырамыз? Не экономикада өсім жоқ, не халықтың алдында айтатын сөз жоқ. Айтпады демеңіздер, құрметті әріптестер. Соңғы сөз, жарты айдың қорытындысынан кейін бөлінген қаржының барлығы игерілмеген басқа салаларға жұмсалатын болғанда, халықтың алдында өздеріңіз жауап берісіздер, елбасының алдында өздеріңіз жауап берісіздер. Ұлттық экономика министрі бизнес ахуалын несиелеу процесі күрт түскеніне назар аударды. Сөзінше ол соңғы айларда 5,4%-ға төмендеген. Экономиканы несиелеу 1%-ға ғана артып 12,7 триллион теңгені құраған. Тұтынушылық кредиттердің өсімі бар болғаны 14%-ға артып 4,7 триллион теңгеге жеткен. Ал бизнеске берілген несие 5,4%-ға төмендепті. Назым Мәлікқызы, Нұрлан Өтегенов, Ботагөз Қайырбеков, Алматы телеарнасы. Астанадан.